Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың бастамасымен шетелдегі қандастарымызды елге көшіру туралы тарихи шешімге биыл 30 жыл толып отыр. 91 жылдан бері 1,5 миллионнан астам қандасымыз ата жұртымен табысып, тарихи отанның дамуына еңбек етуде. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы аясында ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің 6-шы отырысында мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев үкіметке ұлы көш датасын күнтізбеге енгізуді тапсырған болатын. Шетелде тұратын этникалық қандастарымыздың Қазақстанға білім алуы 94 жылдан бастау алады. Ол кезде қандастарымызға Қазақстанда тегін білім алуға арналған мемлекеттік квота 2%-ды құрады. 2017 жылы Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тікелей тапсырмасымен мемлекеттік квота 2%-дан 4%-ға дейін ұлғайтылды. Бірақ бүгінгі таңда оқуға түсуге ниет білдірген азаматтардың саны көп болуына қарамастан, студент атанып квота аясында грантқа түскендердің саны жыл сайын азаюда. Оның негізгі себептері шетелдегі қандастарымыз үшін Қазақстанның білім беру мүмкіндіктері туралы ақпараттың жеткіліксіздігі. Шетелдегі қандастар арасында қазақ тілін үйренуге тиісті оқу әдістемелік базаның болмауы. Сонымен қатар этникалық қандастарымыз үшін ұлттық бірыңғай тест емтихандарының тапсыру қиындығы. Өйткені қазақстандық білім беру бағдарламасы мен 11 жыл оқыған талапкер де Қазақстанда ешқашан тұрмаған немесе тек 9 айлық дайындық курсынан өткен қандастарымыз тең дәрежеде білім тестін тапсырады. Мысалы, 2019 жылы ұлттық бірыңғай тестке қатысуға құжат тапсырғандардың саны 2000 адамды құраса, оның 863 ғана оқуға түскен. Ал биылғы 2021 жылы ұлттық бірыңғай тестке қатысуға құжат тапсырғандардың саны 2478 адамды құраса, оның небәрі 796 ғана оқуға түсіпті. Нұр Отан партиясы фракциясының депутаттары осы орайда шетелдегі қандастарымызға арналған жаңа білім беру концепциясын қарастыруды және қандастарымыздың елге оралып, тегін білім алуына қатысты келесі ұсыныстарды енгіземіз. Біріншіден, этникалық қандастарымыз үшін халықаралық емтихандармен сәйкестендіре алатын ұлттық бірыңғай тесттің баламалы емтиханын енгізуді қарастыру қажет. Сонымен қатар дайындық курстарын тілдік курстарға өзгертуді ұсынамыз. Екіншіден, этникалық қандастарымызға баллон процесі және академиялық ұтқырлық стипендиялық бағдарламасы аясында магистратура мен докторантураға жеке квота бөлуді қарастыруды ұсынамыз. Үшіншіден, қазақ диаспорасы көп шоғырланған елдерден үкіметаралық білім беру гранттар аясында этникалық қандастарды барынша тарту бағдарламасын енгізу қажет. Төртіншіден, шетелдегі этникалық қандастар арасынан педагогтар мен ғылыми қайраткерлер қауымдастығын құруды ұсынамыз. Сонымен қатар Абай институты қазақ тілін оқытуға бағытталған интернет-портал жұмысын күшейтуді ұсынамыз. Онлайн форматта қазақ әдебиеті, Қазақстан тарихы, балалар әдебиеті бойынша шетелдегі қазақ қауымының тілдік ерекшеліктерін ескере отырып, әмбебап кітаптар әзірлеуді ұсынамыз. Қазақ ТВ телеарнасында қазақ тілін оқытудың телевизиялық бағдарламасын іске қосу қажет деп білеміз. Шетелдік жоғары оқу орындарында қазақ тілі бөлімдері бар факультеттерге мейлінше қаржылық, гуманитарлық және әдістемелік қолдау танытуды ұсынамыз. Бесіншіден, Қазақстан Республикасы білім және ғылым министрлігі тарапынан қазақ мектептері сақталған Өзбекстанда 370 мектепке және Монғолияда 43 мектепке әдістемелік және ғылыми қолдау көрсету қажеттігін атап өтеміз. Бұл мектептердегі мұғалімдерге біліктілікті арттыру курстарын ұйымдастыруды қолға алу өзекті. Сонымен қатар Ресей Федерациясының аумағында қазақ тілін оқыту мүмкіндіктерін қарастыруға байланысты білім беру ұйымдарымен жұмысты күшейтуді ұсынамыз.